Құлпынай, қызылшие және өрік Қырғызстанның брендіне айналмақ. Ауыл шаруашылығы министрлігі жемістің осы түрлерін көптеп өсіруге ден қойды. Ал атаулы жеміс-жидекті Еуразиялық экономикалық одақ нарығына экспорттамақ. Қырғызстанның ауыл шаруашылығы министрлігі жаңа жобаны іске қоспақ. Бұл арқылы құлпынай, өрік және қызылшие өсіретін шаруаға көмек көрсетіледі. Себебі жеміс-жидектің бұл түрлері Евразиялық экономикалық одақ нарығында сұранысқа ие. Мамандардың айтуынша, маусымдық тауар болғанына қарамастан, диқандар мол табысқа кенелуі әбден мүмкін. Министрдің бұйрығы бар. Қазір сол құжатқа сай экономика және жобаға қатысы бар министрліктермен бірге жұмыс істеп жатырмыз. Әр өнімді өндіруден бастап өткізуге дейінгі бағдарламаны дайындаймыз. Жеңілдікті несиелер мен мемлекеттік қолдау көбінесе экспорт бағытында жұмыс істейтін фермерлерге көрсетіледі. Биылғы жылдың өзінде қаржылық көмекті 10 мыңнан аса шаруа алып үлгерген. Оларға төмен пайызбен 67 миллион доллар көлемінде несие берілді. Шығыстардың бір бөлігі Евразиялық экономикалық одақтың бірыңғай талаптарына сәйкес тауарларды сертификаттауға және стандарттауға жұмсалған. Жұмысымыздың бағыты да сол. Қазір біздің фермерлер өнімнің қандай стандартта болу керектігін толығымен біледі. Өздері дайындап, экспорттап жатыр. Сәйкестік сертификаттары 4 арнайы зертханада беріледі. Олар осы жеміс-жидектер көп өсірілетін Ош, Талас, Ыстықкөл және Шу облыстарында орналасқан. Ауыл шаруашылығы министрлігі қаржылық жеңілдікті евразиялық нарықта сұранысы жоғары көкөніс өндірушілерге де ұсынып отыр. Өткен жылдың өзінде ғана Евразиялық экономикалық одақ елдеріне Қырғызстаннан экспортталған сәбіз бен пияздың көлемі 3 есеге артқан. Жансулу Дүйсенәлі, Бақыт Чермашев, Хабар 24, Қырғызстан.